Кешар, қадырлы көрермен, ұлттық арнада ақпарат, тікелей эфирдеміз. Дізгінде Ләйлә Дулатқызы, сурда аудармада әртесім Шырын Жанғабыл. Алдымен аңдатпа. Тенге құнсызданып барат. Ұлттық экономика министра доллар өсуіне себеп болған үш факторды атады. Үкімет қандай шара қабылдайды? Үкіметте ресурстар мен құралдар жеткілікті. 12 жасқа толмаған баланы қараусыз қалдыруға тыйым салу керек. Омбудсмен Динара Закиева осындай ұсыныс жасады. Себебі бала деген ез бала, терезе бар, қалай, бүтін адамдар келуге мүмкін, олар аша салады. Дабыл қағуға не себеп? Мұқтаж отбасыларға қолдау бола ма? Елімізде 400 мыңдай адам құмар ойындардың құрбанына айналған. Оларды тегін емдейтін мемлекеттік мекемелер бар, алайда жүгінетіндер саны жоқтың қасы. Неге? Алматыда Айбоз ұлттық әдеби сыйлығының жеңімпаздары марапатталды. Биыл дәстүрлі додаға 200-ге жуық өтініш түскен. Төл әдебиетті тың дүниелермен толықтырған үздіктер кімдер? Қазақ әдебиеті де әсіресе соңғы жылдары жақсы өсті деп сенімді түрде айта аламыз. Ал енді рет-ретімен. Теңгемен инфляцияның тұрақсыздығына қарамастан дүрбелеңге еруге жөн жоқ. Ұлттық экономика министрі бүгін осылай деп мәлімдеді. Нұрлан Байбазаровтың айтуынша, экономикамыз тұрақты, мемлекеттік резерв бар. Сондықтан елге ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ деді. Десе де, доллардың қымбаттауы баспана нарығына әсер етуі мүмкін екенін жоққа шығармады. Себебі құрылыс материалдарының дені шетелден келеді. Ал импортқа тәуелділіктен арылу үшін үкімет отандық өнімдерді шығаруға қомақты қаржы қоюды жоспарлап отыр. Теңгенің әлсіреуіне үш себеп бар деді. Біріншіден, доллар әлемдік нарықта қымбаттап жатыр. Одан кейін мұнай бағасының арзандауы мен Ресей рублінің төмендеуі де көк қағаздың құнына біршама әсер еткен. Азаматтарымыздың әлеуметтік жағдайы мен әл-ауқатының нашарлауына жол бермеу және кәсіпкерлерге теріс әсерін азайту үкіметтің басты міндеті болып табылады. Экономика мен халық үшін ықтимал теріс салдарды тұрақтандыру әрі барынша азайту үшін барлық қажетті шаралар қабылданатын болады. Бұл үшін үкіметте ресурстар мен құралдар жеткілікті. Ұлттық банк теңге бағамын тұрақтандыру үшін өткен айда 1 миллиард доллар жұмсады. Десе де бұл ұлттық валютаның құнсыздануына тосқауыл бола алмады. Қараша айында теңге 5%-ға әлсіреді. Ақша айырбастау бекеттерінде 1 ақш доллары 530 теңгеге дейін сатылып жатыр. Ұлттық банк көк қағаздың құны геосаяси жағдай мен әлемдік қаржы нарығына байланысты өзгеруі мүмкін дейді. Бірінші қаңтардан бастап зейнетақы мен жәрдемақы мөлшері артады. Балалы отбасыларға төленетін барлық жәрдемақы 6,5%-ға индекстеледі. Зейнетақы 8,5%-ға, әлеуметтік жәрдемақылар мен базалық зейнетақы 6,5%-ға өседі. 2025 жылға арналған республикалық бюджетте 42 түрлі әлеуметтік төлемдер бойынша 6 триллион теңгеден астам қаражат қарастырылған. Бұл биыл мен салыстырғанда 12,5%-ға көп. Айта кетейік, жаңа жылдан бастап ғылыми қызмет кәсіпкерлердің жалақысы 17%-ға көбейеді. Алматыда азық-түлік бағасы бір жылда едәуір өскен. Әсіресе күнделікті тұтынатын көкөніс екі есе қымбаттады. Ұлттық статистика бюросының ресми дерегіне сүйенсек, соңғы бір жылда картоп 37, пияз 11, жұмыртқа 13, қызылша 22, сүт өнімдері 8, тұз 32%-ға дейін қымбаттады. Ал қызанақ 65, қияр 76%-ға өсті. Тек сырттан келетін өнім емес, отандық тауарлардың да құны өскен. Экономист Ғалымжан Керімбек бағаны тұрақтандыру үшін ауыл шаруашылық саласына инвестиция тартып, жаңа технологияларды енгізу қажет деп отыр. Күз басталған кезде бізде мына жанар-жағармай бағасы қымбаттайды, иә? Тапшы қойды, сөйтіп қолдан жасап отырамыз. Сол кезде көп өнімді жиналмай қалып қояды. Шаруа қожалықтарына қолдау жоқ. Ауыл шаруашылық өнімдерінің 70-80% біздің шетелден келеді екен. Мына ет өнімдері, сүт өнімдері, біз өзіміз азық-түлікпен қамтамасыз ете алмай отырмыз. Бұл Қазақстанның экономикасына бар ғой, өте кері әсер етеді. Иә, экономист тұтыну қорына ең қажетті деген өнімдерді молынан сақтап отыру керек дейді. Ал бағаны тұрақтандыруға тиіс құзырлы мекеме тек әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің 19 түрін қадағалайды.
Германияға қазақстандық мұнай жеткізілетін дружба құбыры желісі тесіліп, мұнай төгілу дерегі тіркелді. Бұл туралы энергетика министрлігі хабарлады. Оқиға 1 желтоқсан күні Польшаның Пневы қаласының маңында болған. Кейбір шетелдік басылымдардың мәліметінше құбырдан мұнай төгілгенін алғаш болып Польшаның өрт сөндіру қызметі анықтаған. Энергетика министрлігінің баспасөз қызметі зақымдалған құбыр желісі бойынша мұнай тасымалы тоқтатылғанын мәлімдеді. Қазір мұнай 2-ші желі арқылы Германияның Швед қаласындағы мұнай өңдеу зауытына тасымалданып жатыр. Айта кету керек, 2024 жылдың қараша айының қорытындысы бойынша осы бағытта қазақстандық мұнайды жеткізу кестеге сәйкес толық орындалды. Желтоқсан айына жоспарланған мұнай жеткізу 2024 жылғы 20-30 желтоқсан аралығында жүзеге асады деген жоспар бар. Қыс енді басталды, ал Павлодар іргесіндегі Ақсу қаласы тұрғындары суықтан жаурап отыр. Бұл шаһардағы жаңа салынған үйлердің бірі. Астана көшесіндегі 39-шы және 41-шы үйлердің тұрғындары 4 жылдан бері жылуға жарымай отырмыз дейді. Әзірге далада ауа температурасы 10 градустан төмендеген жоқ. Соның өзінде кей тұрғындар туыстарының үйін паналап жүр. Суық. Ауыздан да жоқ, таршы. Но қазір далада у них күн жылы, сондықтан осындай не. И то мен уже, мен таңертең келдім, мен уже кішкене тоңа бастадым. Шындықты айтамыз. Түгел әйнекті ауыстырды түгел комнатаны. Жылы бола ма деп, не? А жай отырғанда, мен кәдімгідей тоңасың. Мен уже тоңып отырмын. Мүлік иелері бірлестігі мәселеден хабардар. Көп қабатты бұл үйлерді биылғы жылыту маусымына дайындауға үлгермегендерін мойындап отыр. Енді жөндеу жұмыстарын келесі көктемге, яғни жылу беру тоқтаған соң бастамақ. Материал дайын тұр, подвал ішінде материал тұр, дайын тұруға. Азат біледі ғой. Дайын тұр. Отопление сезон біткесін бастаймыз бәрін. Ақсуда бюджет қаржысына салынған жаңа шағын жылу орталығы бар, бірақ соны жергілікті билік 5 жылдан бері іске қоса алмай отыр. Яғни 11 миллиард теңге қаржыны жұтып алған стратегиялық нысан еш пайдасын тигізбеген күйі тозып барады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қытай Халық Республикасының Қазақстандағы елшісі Джан Сяоны 2-ші дәрежелі достық орденімен марапаттады. Президент Аспан асты елінің өкіліне бұл марапатты Қазақ-Қытай достығын табысты дамытуға, мемлекет аралық байланыстарды тереңдетуге қосқан үлесі үшін табыстағанын айтты. Кездесу барысында мемлекет басшысы Қазақстан мен Қытай ғасырларға ұласқан берік достық пен тату көршілік қатынастар байланыстыратынын атап өтті. Бүгінде екі елдің ықпалдастығы қарқын әрі сан қырлы сипат алғанын айтты. Өз кезегінде Қытай елшісі Джан Сяо Қасым Жомарт Тоқаевқа алғыс айтып, Бейжіңнің жан жақты стратегиялық серіктестікті одан әрі дамытуға бейіл екенін жеткізді. Сондай-ақ мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Біріккен Араб Әмірлігі президенті Шейх Мохаммед бен Заид әл Нахаянды және оның отандастарын ұлттық күнімен құттықтады. Президент жеделхатта Біріккен Араб Әмірліктерінің экономикасы қарқынды дамған ел және халықаралық қауымдастықтың беделді мүшесі екенін атап өтіп, Шейх Мохаммед бен Заид әл Нахаянның басшылығымен әмірліктердің одан әрі өркендей беруіне тілектестік білдірген. Және Лаос президенті Тхолунг Сусилитпен оның отандастарын тәуелсіздік күнімен құттықтады. Қасым Жомарт Тоқаев Лаос елінің мемлекет іргесін нығайту және халықтың әл-ауқатын жақсарту жолында елеулі жетістіктерге қол жеткізгенін атап өтті. Президент бірлескен күш-жігердің арқасында екі жақты қарым-қатынастар алдағы уақытта дами беретініне сенім білдірді. Шығыстағы бұқтырма су қоймасына салынған жаңа көпір жүк тасымалдау саласының әлеуетін арттырды. Енді кез келген көлемдегі жүкті екі жағаға ауыр техникамен алып өте беруге болады. Ең бастысы елдің шығысындағы 4 ауданының тұрғындары қатынас үшін инфрақұрылымның шешілгеніне қуанып отыр. Бұқтырмаға көпірдің салынуы шекарадағы аудандар үшін біраз мәселенің шешілуіне септігін тигізді. Жүк тасымалының көлемі артып, жол қысқарды. Бұл азық-түлік пен тауар бағасына да әсер етеді. Бұрын Марқакөл мен Күршімнен шыққан жолаушылар Өскеменге 3-4 сағат жүретін. Енді арғы-бергі жолды 2 сағатта еңсереді. Өскеменге бір тойға бірдеңке барсақ қайтуға асығатынбыз. Кешкі үлгермей қалсақ 9-да ақырғы паром үлгермей қалсақ таң атқанша тұрасын. Талай тұрдық. Мынау енді 2,5 жыл 3 жылға жетпей салынды ғой. Өте жақсы. Жылдам салынды, өйткені бұл президентіміздің тікелей қадағалауымен салынды.
паром 9-да последний жүрет, одан кейін жүрмейді уже. Содан арғы жағада қонып қалады. Үш паром жүрген кезінде де үлгермеді. Құрылысы ауқымды және күрделі болса да отандық мамандар салды. Кенжебек Жанзақ көпірдің алғашқы тас қаланғаннан бастап жұмыс істеп жүр. Шетелде инженер құрылысшы мамандығын бітірген соң бірден бұқтырма көпіріне келген. Мен өзі Күршім ауданының тумасы болғандықтан өзімнің 60-70 жылдай біздің әке шешеміз аңсаған осы көпірді, өзім осы көпірде атсалысып жұмыс істеп салған үшін мен өзім шын жүректен қуанам. Осы мосты өзінің мамандары, қазақтың мамандары, осы өзіміздің мамандары сап шықты басынан аяғына дейін. Алда уақытта да көпір, жол, үлкен-үлкен проекттер салалады. Өйткені бұл жерде тәжірибе жинақталды. Көпірдің ұзындығы 1316, ені 12 метр. Құрылысына облыс және республикалық бюджеттен 60 миллиардтан астам теңге бөлініп, 3,5 жылда толық пайдалануға берілді. Тәулігіне 80 мың автокөлік өте алады. 400-500 маман күндіз-түні жұмыс істеді. Бұрын арғы жағаға мен бергі жағаға паром арқылы 45 минутта өтетін, тіпті желді күндері паром мүлде жүрмей қалатын. Қазір бар жоғы 1-2 минутта кез келген автокөлік өте шығады. Бұл бір. Екіншіден, бұқтырманың сол жағалауындағы үш ауданның тұрғындары бұрынғыдай паромға деген тәуелділіктен құтылды. Дегенмен екі жағаға 60 жыл қатынаған паромдар қаңырап мүлде тоқтап қалмайды. Бұқтырмаға келген туристерді тасымалдауы мүмкін. Немесе Катонқарағай бағытындағы өткелге апару жоспары да бар. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Нұржан Қалекенов, ұлттық арна. Астанада да өндіріс қарқынды дамып келеді. Индустриялық парк отандық кәсіпкерлермен толған. Әкімдік жаңа зауыттарды орналастыру үшін қосымша жер бөлу мәселесін қарастырып жатыр. Салаға тартылған инвестиция да өткен жылдармен салыстырғанда еселеп артқан. Мағжан Ғабитұлы радиоэлектроника және телекоммуникация саласының маманы. Бір жыл бұрын электронды жабдықтар, модемдер, коммутаторлар, телефон аппараттар мен түрлі станциялар өндіретін компанияға жұмыс орналасады. Жас маман осы саланың Астанада қарқынды дамып жатқанына қуанышты. Қазіргі таңда менің мамандығым сұранысқа ие, және осы электроника бағытындағы барлық инженер мамандықтарының болашағы бар. Компания была основана еще в 2005 году. Компания 2005 жылы құрылған. Зауытта өндірістің толық циклы жолға қойылған. Сол басын сызудан бастап, тұтынушыға жеткенге дейінгі жұмыстардың барлығын өзіміз істейміз. Мұндай деңгейге жетуге мемлекеттің көмегі де болды. Индустриялық паркте орналасқан тағы бір ірі кәсіпорын локомотив құрастыру зауыты. Қаңылтырды дәнекерлеуден бастап, дайын өнімге дейін осы жерде жасалады. Жергілікті өнім көлемі 75%-ға жеткен. Зауыттан шыққан локомотивтер 19 сатылы сынақтан өтеді. Қазір Астанада құрастырылған отарбалар экспортқа да шығарылып жатыр. На сегодняшний день Киргизстан. Қазіргі таңда Қырғызстанда жүрген локомотивтердің барлығын біз құрастырдық. Тәжікстан, Түркменстан мен Әзербайжан да бізден алды. Жуырдағыны Әзербайжанға тағы 10, Молдоваға 12, Украинаға 31 және Монголияға 4 локомотив саттық. Астанада бірінші жарты жылдықтың қорытындысы бойынша жалпы өңірлік өнім көлемі 5,5 триллион теңгеге жеткен. Бұл өткен жылғыдан 7%-ға көп. Мұндағы шағын және орта бизнестің үлесі 72%. Жыл басынан бері қалаға 1,3 триллион теңге инвестиция тартылған. Здесь реализуется порядка 120. Қазіргі индустриялық парк аумағында 120 жоба жүзеге асырылып жатыр. Оның 70-і толық көлемде жұмысына кіріскен. Енді Астанада екінші индустриялық аймақтың құрылысын бастаймыз. Оған 400 гектар жер бөлеміз деп отырмыз. Яғни тағы да шамамен құны 500 миллиард теңге болатын 150 жобаны жүзеге асыруға жол ашамыз. Индустриялық парк аумағында түсті металдарды өңдеу зауыты, тігін және жиһаз цехтары орналасқан. Өндіріс орындары ондаған мың Астана тұрғынын тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Оңғар Алпысбайұлы, Бауыржан Бірлібаев, ұлттық арна, Астана. Хабарымыз жалғасады, алда көретіндеріміз. 12 жасқа толмаған баланы қараусыз қалдыруға тыйым салу керек. Омбудсмен Динара Закиева осындай ұсыныс жасады. Себебі бала деген неіз ба, терезе бар, қалай, бүтін адамдар келуге мүмкін, одар аша салады. Дабыл қағуға не себеп? Мұқтаж отбасыларға қолдау бола ма? Алматыда Айбоз ұлттық әдеби сыйлығының жеңімпаздары марапатталды. Биыл дәстүрлі додаға 200-ге жуық өтініш түскен. Төл әдебиетті тың дүниелермен толықтырған үздіктер кімдер? Қазақ әдебиеті де әсіресе соңғы жылдары жақсы өсті деп сенімді түрде айта аламын.
Ақтөбеде 3 жасар қыз баланы көлік басып кетті. Оқиға Есет Батыр шағын ауданында болды. Ойын баласының аулаға жүгіріп шығып, көлік астына түскен сәті бейне бақылау камерасына түсіп қалған. Ол жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізілді. Жағдайы ауыр. Миы шайқалған, жамбас сүйегі сынған. Көлік жүргізушісіне қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Автокөлік айып тұрағына қойылған. Алматыда да қайғылы оқиға тіркелді. Тауға шыққан жас өспірім абайсызда құлап кетті. Балалар 4000 метр биікте орналасқан Хрещатый шыңына беттеген. Олардың бірі құлап кеткенде қасындағы достары жедел жәрдем шақырған. Оқиға орнына құтқарушылар барып, ауыр жарақат алған. Жеткіншекті Шымбұлақ бекетіне түсірді. Дәрігерлер алғашқы медициналық көмек көрсетті. Оқиғаның мән-жайы әлі анықталып жатыр. Құтқарушылар тауға шыққан үшеудің де жасы кәмелетке толмағанын айтты. Осы ретте Төтенше жағдайлар департаменті таудағы қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға шақырады. Адасқанда немесе оқыс жағдайға тап болғанда ең алдымен тәулік бойы жұмыс істейтін 112 нөміріне хабарласып көмекке жүгіну қажет. 12 жасқа дейінгі балалар ересек адамның бақылауынсыз үйде қалмауы керек. Еліміздің бала құқықтары жөніндегі уәкілі Динара Закиева осындай ұсыныс білдірді. Ол әлеуметтік желідегі парақшасында қайғылы оқиғалардың басым бөлігінде балалар үйде жалғыз болғанын жазған. Балалар психологы Назарке Амантаева да бұл ұсынысты қолдап отыр. Оның айтуынша жалғыз қалған балада қорқыныш басым болады. Салдарынан түрлі қауіпті әрекеттерге баруы мүмкін дейді. Психологтың пікірін тыңдайық. Осындай бір жағдай болған, мысалға 5 жасар бала үйдегі сүйет өш қалған кезде, олар телефондарын несі батарея өшкен кезде қорқыныштар күшейген одан бетер. Қазір тоғы өшті, менің телефоным өшеді, мен байланысқа қалай шығамын, мамам әлі келген жоқ деген сияқты. Анасы жаңағы алыс ұзақ уақытқа кеткен кезде балалардың қорқынышы ұлғайған кезде олар осындай бір қауіпті әрекеттерге бару мүмкін. Балалардың бойынан қорқыныш пен сенімсіздікті көрген кезде қашан ол соны үйренгенше біз оны жалғыз тастамау керекпіз. 12 жасқа толмаған балаларды үйде жалғыз қалдырған қаншалықты дұрыс? Бұл сұрақты халықтан да сұрап көрдік. Ел пікіріне назар салсақ. Әрине, балалар жалғыз қалдырға болмайды, себебі әлі олар өздеріне жауап бере алмайды. Баланы аманат қылып қалғаннан кейін меніңше қасында болған дұрыс деп ойлаймын. Себебі бала деген не? Терезе бар, қалай бүтін адамдар келуге мүмкін, одар аша салады. Бала болғаннан кейін артында ешқандай жаман қатер жоқ қой? Себебі бала ғой. Неше түрлі жағдайлар болып жатыр ғой қазіргі кезде. Құдай сақтасын, ондай арты заманы аяқталып жатқан оқиғалар өте көп. Сол үшін балаларды жақсылап жауапкершілігі мол адамға тапсыру керек. Бұл мысалымыз қасында болу керек деп ойлаймын. Ал әлемнің бірқатар елінде балалардың әлеуметтік желіні қолдануына тыйым салу мәселесі қарастырылып жатыр. Егер Австралияның тәжірибесі ойдағыдай нәтиже берсе, өскелең ұрпақтың интернет платформаларға кіруін шектейтін мемлекеттер көбеюі мүмкін. Тақырыпты Арыстан Рысбек жалғастырады. Австралияда 16 жасқа толмаған балалардың әлеуметтік желіні пайдалануына тыйым салатын заң қабылданды. Ол келесі жылы күзде күшіне ену керек. Тыйымды бұзған әлеуметтік желілерге айыппұл салынады, бірақ жасөспірімдердің өздері шектеуді айналып өтсе ешқандай жазаға тартылмайды. Елдің байланыс министрлігі мәлімдеуінше 14 пен 17 жас аралығындағы балалардың 3-тен 2-сі интернетте аса зиянды контентті көрген. Солардың қатарында есірткі тарту, өзіне қол жұмсау, дене мүшесін зақымдау, зорлық-зомбылық туралы материалдар бар. Жаңа тыйымды билікпен бірге ата-аналардың көбі қолдады. Дегенмен пайдаланушының жасы нақты қалай анықталатын әзірге белгісіз. Австралия үкіметі алдағы айларда бірнеше технологияны сынақтан өткізуді жоспарлап отыр. Олар биометрикалық деректер мен жеке бас туралы мәліметтерге негізделуі ықтимал. Түркияда да балалардың әлеуметтік желіге кіруіне тыйым салынуы мүмкін. Ел парламентіндегі технология және коммуникация жөніндегі комитеттің жұмыс тобы цифрлық қауіпсіздік туралы құжатты талқылап жатыр. Ол жобада балалар арасындағы зорлық-зомбылықтың алдын алу жолдары қарастырылған. Жұмыс тобындағы мамандар бұл мәселені шешу үшін 13 жастан төмен балалардың әлеуметтік желіге тіркелуіне тыйым салатын заң қажет екендігін айтады. Бұдан бөлек Түркияда балалардың смартфон қолдануын заңмен шектеу жайы да көтеріліп отыр. 2023 жылы Францияда да осындай заң қабылданып, 15 жасқа толмаған балаларға ата-анасының рұқсатынсыз әлеуметтік желілерді пайдалануына тыйым салынды. Бірақ зерттеулер көрсеткенде балалардың жартысына жуығы сол тыйымды айналып өту үшін VPN-ді пайдаланып жүр.
Ал АКШ-тың Юта штатының федералдық соты конституцияға қайшы деп тапқандықтан осындай заң күшін жойған. Ресейде 14 жасқа толмаған балалардың әлеуметтік желілерді пайдалануына тыйым салу туралы заң 2017 жылы мемлекеттік думаға ұсынылды. Бірақ ол құжат Кремль тарапынан қолдау таппағандықтан қабылданбай қалған. Арсен Испек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. 2026 жылдан бастап оқушылар ағылшын тілінде ғана емес, басқа да шет тілдерінде білім алуы мүмкін. Дегенмен бұл талап білім беру мекемесінің әлеуетіне байланысты қойылады. Сонымен бірге мектептің таңдауы бойынша бір топ пәнді ағылшын тілінде оқытуға болады. Білім берудің мемлекеттік жалпыға міндетті стандарттарындағы бұл өзгерістер 9 желтоқсанға дейін ашық порталда талқыланады. Әріптесім Асылбек Данияр тарқатады. Өзгертілген білім стандартында кейбір пәндерді біріктіру, ал бірнеше пәнді кіріктіріп оқыту көзделген. Ал көркем еңбек пәні қайтадан бұрынғыша бейнелі өнері еңбекке баулу пәні болып екі бөлігі оқытылады. Бағалау жүйесі де қайтарылды. Енді басқа сабақтар сияқты 1 мен 10 бал арасында баға ойылады. Өзгеріс дене шынықтыру мен музыка пәніне де қатысты. Бұл жерде алгебра мен геометрия бей-берекет бір-біріне қосылмайды. Ол деген, егер мектеп екі пәнді бөлек оқытам десе, ол мектептің құқығы. Бірақ кейбір мектептерге оларды біріктіру рұқсатын беріп отырмыз. Біз болады деп, мәселен, физика, химия, биология, жаратылыстану пәні ретінде біріктіруге болады деп отырмыз. Сонымен қоса дүниежүзілік тарих пен құқық негіздерін әлеуметтік ғылымдар пәніне біріктіруге болады. Әдіскердің айтуынша, біріктіріп және оқу пәндерінің мазмұнын кіріктіріп оқытқаннан оқушы да педагог та ұтылмайды. Биология деп отырғанымыз ол тұнып тұрған химия, ал химия ол тұнып тұрған биологиядан шығады. Екеуі бір-біріне өте тақырып жағынан да, берілу пәндік ерекшелік жағынан да ұқсас пәндер білім алушыға қажет емес. Ол жерде сағаттар өте көп. Мысалы, тақырыптар. Соларды тақырыптан алып тастайды да, бір-біріне ұқсас тақырыптарды қалдырады. Құжаттағы тағы бір өзгеріс мектеп бітірушілеріне міндетті пәндер қысқартылып, жоғары оқу орнына түсуге дайындалу үшін оқушының таңдауына қарай қосымша сабақтар қосылады. Қолданыстағы стандартты екі бағытта ғана жүзеге асырылуда. Стандарттың жаңа редакциясында жоғары сыныптарда мақсатты жаңағы бағдарлау жұмыстары кеңейтілген жаңағы вариативтік курстар арқылы жүзеге асырылуы ұсынылатын болады. Алдағы уақытта мөлшері қазіргі ұлттық білім академиясында арнайы жұмыс тобы 10-нан астам 15-ке жуық пәндік бағыттарды қарастырып отыр. Енді оқушылардың олимпиадаларда, басқа жарыстарда жеткен жетістіктері аттестатта көрсетіледі. Әлеуметтік GPA келесі жылдан бастап пилоттық жоба ретінде жүзеге асырылады. Ал Еуропа елдеріндегі сыныптарда пән аз, жоғары сыныптары гуманитарлық ғылым, технология, жаратылыстану ғылымдары өнер бағыты бойынша білім алады. Сәйкесінше болашақ мамандығын таңдағанына байланысты үш қосымша пән енгізіледі. Біздің мақсатымыз оқушының талантын ашып, оны өзін атқан мамандығына бейімдеу. Өз мамандығын сүйсе, мықты кадр болары сөзсіз. Сондықтан кішкентайынан әр балаға тұлға ретінде қарап, оның пікірімен, таңдауымен санасуға тырысамыз. Айтпақшы, құжатта барлық мектепте білім берудің инклюзивті тәсілін арттыру үшін норма енгізілген. Білім берудің жалпыға міндетті стандартын өзгерту 10 жылдан кейін қарастырылып отыр. Құжат бірнеше талқылаудан өткен соң келесі жылы бекітіледі. Асылбек Данияр, Нұрсұлу Қасым, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Біріккен ұлттар ұйымы дерегі бойынша Қазақстан интернет арқылы көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің қолжетімділігі мен сапасын бағалайтын онлайн қызметтер индексінде әлемдегі ең үздік 10 елдің қатарына кірді. Көш басында Оңтүстік Корея, Дания, Эстония мемлекеттері тұр. ТМД елдері арасында біздегідей жоғары көрсеткіш ешкімде жоқ. Мысалы, Армения 53-ші, Ресей 56-ші, Өзбекстан 59-ші, Әзербайжан 67-ші, Қырғызстан 89-ші сатыға тұрақтаған. Елімізде 400 мыңдай адам құмар ойындардың құрбанын айналған. Алайда психологиялық оңалту орталықтарына жүгінетіндердің саны 20-ға да жетпейді. Өткені бәске басын тігіп, барынан айырылғандар жеке клиникаларға барады. Лудамандардың ауруын жасыруына не себеп? Тілшіміз Нұрсұлтан Тілектес зерттеп көрді. Самое ценное, то, что я потерял, это доверие окружающих. Ануар құмар ойындарға 18 жасынан әуестенген. Алдымен дүкендер мен ойын клубтарында тұратын арнайы автоматтар арқылы бәстіксе, артынан үлкен спортқа ауысқан. Футбол десе ішкенасын жерге қоятын азамат оны тамашалап қана қоймай пайда көрудің жолын іздеген. Мен көбіне футбол матчтарына бәстігетімін. Бастапқыда жолым болып жеңіл ақшаға тез үйрендім. Бірақ арада көп уақыт өтпей ұтыла бастадым. Қарыз алмаған танысым қалмады. Қарап отырсам 20 жыл ойнаппын. Осы уақыт аралығында жақындарымның бәрі менен теріс бұрылды. Тек атанам бетімнен қақпады.
Бірақ амал нешік, саруайымға салынып, екеуі де денсаулықтарынан айырылды. Осындай қиын кезеңнен кейін Ануар құмар ойыннан үзілді-көсілді бас тартқан қазір Атыраудағы жеке орталықтардың бірінде емделіп жатыр. Клиника мамандарының сөзінше, лудомания кейде нашақорлықтан асып түседі. Сондықтан науқастарды емдеу қиынға соғады. Машинасын сатқандар бар, үйлерін сатқандар бар, ата-аналарын ақша отырғызғандар бар. Бұл ауру ғой. Сол себепті енді адамдармен сөйлесу барысында, адамдарға тура бағытты көрсету барысында енді дұрыс жолға түсіреміз ғой. Статистикаға сүйенсек, елімізде әрбір бесінші адам ойын ойнайды екен. Немесе құмар ойындарына қандай да бір қатысы бар. Ал 400 мыңдай адам ойынға салынып, букмекерлік кеңселер мен казинолардың тұрақты клиентіне айналған. Енді мына бір жаға ұстатарлық дерекке тоқталсақ, 2022 жылы елімізде 3676 адам өзіне қол жұмсап қайтыс болса, олардың әр бесіншісінің себебі лудомания. Қазір еліміздің кез келген өңірінде лудомандарды емдеуге арналған мемлекеттік клиникалар жұмыс істеп тұр, бірақ оларда небәрі 15 ақ адам тіркелген. Себебі тіркеуге алады деп қорқады. Тіркеуге алатын болса ондай науқастарды, онда оларға қоғамдық жағынан жалпы салдары тиеді. Мысалы, автокөлік жүргізуге ондай мүмкіншілік тумайды, немесе жұмысқа орналасуға оған тыйым салынады. Яғни психологиясы бұзылған деген диагноз қойылады, сондықтан да мемлекеттік мекемелердің тегін болғанына қарамастан ойын құмарлар жеке клиникаларға жүгінеді. Бұрынғыша енді айтатын болсақ, сары қағаз береді. Яғни жұмыс орнына салмайсыз, сіз жайлы ақпарат барлық жерлерге тарайды. Заңда өзгерістер енгіздік, енді барлық медициналық құпияларды сақтай отырып, азаматтар барып емделе алады. Бұл өте бір маңызды нормалардың бірі. Індетті өршіп тұтастай ұлтқа қауіп төндірген дертпен күресу мақсатында мәжіліс депутаттарының бастамасымен заңға тағы бірқатар өзгеріс енгізілді. Мәселен, көшелерде, үйлердің қасбеті мен көліктердің сыртында букмекерлік кеңселерді жарнамалауға тыйым салынды. Одан бөлек несиесін 90 күннен астам уақыт төлемей жүрген, алимент пен салыққа қарызы бар 3 миллионнан астам азаматқа, сондай-ақ 300 мыңға жуық әскери мен мемлекеттік қызметшіге бас тігуге тыйым салынды. Нұрсұлтан Тілектес, Нұрболат Сұлтанхамит, ұлттық арна. Алматыда Айбоз ұлттық әдеби сыйлығының жеңімпаздары марапатталды. Байқауға 200-ге жуық өтініш түскен. Дәстүрлі додада үздік әдеби сын аталымын жазушы Жүсіпбек Қорғасбек Сайтанның ойыны әдеби эссесі үшін еншіледі. Ал үздік поэзия номинациясы Маралтай Райымбекұлына бұйырды. Бұдан бөлек үздік проза, үздік комикс, үздік әдеби аударма, үздік балалар әдебиеті аталымдары өз иелерін тапты. Әр аталымнан үздік атанған бір жеңімпазға 5 миллион теңге көлемінде сыйақы табысталды. Мәдениет және ақпарат министрі Айда Балаева Айбоз әдеби сыйлығы қаламгерлер мен баспагерлерге мемлекет тарапынан жан-жақты қолдау көрсетіп, қазақ әдебиетінің тұғырын нығайтуға арналған бірегей жоба екенін атап өтті. Айбоз сыйлығы бар, басқа да біздің атқарылып атқан жобалар бар осы кітапқа қатысты. Солардың барлығы әдебиетіміздің дамуына үлкен серпін береді. Қазір мен мынау шетел әдебиетінде қазақ әдебиетімен бірге қатар талдап жүрім. Сол кезде байқаймын, қазақ әдебиеті де әсіресе соңғы жылдары жақсы өсті деп сенімді түрде айта аламын. Қазақтың бір туар қызы туралы деректі фильм Америкада топ жарды. Қазақстан телерадио корпорациясының қолдауымен түсірілген «Қарлығаш» туындысы Нью-Йоркте өткен кинофестивальде жоғарғы бағаға ие болды. Жалпы жақсы әнді ақиқат деп түсінген абзал. Музыкалық фильм бұған дейін екі мәрте Үндістанда өткен бәсі жоғары бәсекелерде жүлделі орынға ие болғанын айта кетейік. Кинолентада Айгүл ансамблінің әншісі, 40 жылға жуық Қазақстан телеарнасында қызмет еткен Қарлығаш Мұртазинаның өмір жолы баяндалады. Туындыда кейіпкердің өмірі арқылы халықтың тарихы, тұрмыс тіршілігі, әдет-ғұрпы мен Семей полигонының зардабы сөз болады. Фильмнің дайындалуына 2,5 жыл уақыт кеткен. Туындыны канадалық режиссер Марина Десяткина мен оператор Валерий Дегтярев таспалаған. Шығармашылық топ кейіпкер образын ашу үшін Абайдың, Шәкәрімнің шығармаларын оқып, Көкбайды зерттеген, Қазақстан тарихын зерделеген. Қымбатты көрермен, бүгінгі айтарымыз осы, амандықпен жүздесейік.